Әуезов даңғылы бойындағы Абай жолы аллеясындағы құрылыс жұмыстары толық аяқталды. Естеріңізге сала кетсек, бұл ақынның 175 жылдық мерейтойына арналған Алматы облысының шаһарымызға тартуы. Осыған байланысты қаламызға Алматы облысы әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашев бастаған делегация арнайы келіп, жаяу жүргіншілер жолында атқарылған жұмыстармен танысты. Биыл қазақтың ұлы ақыны Абайдың мерейтойына орай еліміздің бірқатар аймақтары Семей қаласында сыйлық жасағаны белгілі. Алматы облысының қаражаты есебінен салынған Абай жолы аллеясы соның бірі. Облыс басшылығы көктемде шаһарымызға арнайы келіп, бірнеше жобалармен танысып, нәтижесінде Әуезов даңғылы бойындағы Абай жолы аллеясы жобасына тоқталған. Біздің Абай Құнанбаевтай халқымыздың мақтанышына атына келген естелік болсын деп, елдің есінде жүрсін. Алматы облысы осындай өзінің үлесін қосырып, осындай кезде ынтымақ бірлікті көрсетіп, жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, осындай Семей қаласының атамыздың тойында бір өркені өсіп, әдемі қалаға айналуына өзіміздің үлесіміз қосуға тырыстық. Алматы облысына келген делегация абаттандырылған аумақты көрді. Ұзындығы 2 шақырымнан асатын жаяу жүргіншілер жолын толығымен жүріп шыққан олар құрылыс жұмыстарына оң бағасын берді. Аллея қазірдің өзінде тұрғындардың сүйікті орындарының біріне айналды деуге негіз бар. Бұрын қараңғылық құшағында жататын ауданда осындай ауқымды жұмыстың атқарылғанына тұрғындардың да айтар алғысы зор. Мұхтар Әуезов көшесі осындай айтарлықтай бір өзгерсікенді осындай міне бізге халыққа жақсы нәрселер ұсынып жатыр. Рахмет. Біз балалардан мәзмін. Мәзмейрам болып жатыр. Біздің аудан жақсы болды. Енді бұл жерден көшпейтін болдық деп. Хорошо сделали, нормально. Өте жақсы жасады, әдемі, біздің көңілімізден шығады. Жазда жасыл желектер гүлденгенде бұдан да әдемі болар деп ойлаймын. Балалар үшін де жақсы жағдайлар жасалды. Енді осы көше бойындағы жолды жөндеп берсе, өте қуанышты болар едік. Біз өте қуаныштымыз. Біздің районымыз кішкене бір қараусыз қалып еді. Бір өте бір үлкен большой плюс болды деп ойлаймын. Біздің шынымен де проспект Әуезова деп атайтындай бір сондай бір жақсы аудан болды. Жаяу жүргіншілер жолының құрылысына Алматы облысының бюджеті есебінен 600 миллионнан астам қаржы бөлінген. Нәтижесінде Әуезов даңғылының Селевин көшесінің қиылысынан бастап, ет комбинаты ауданына дейінгі аралығы жаңа кейіп келді. Абайдың мерейтойына орай салынған аллея Семей тұрғындары үшін ерекше тарту болғаны анық. Бердібек Қарымбай, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.